Астана уақыты бойынша сағат 9:00, біз жұмысымызды жалғастырамыз. Эфир тізгінде мен Жанар Меңдігерей, қайырлы таң. Атырау мұнай өңдеу зауыты тәуліктік мұнай шығару қуатын 2 есеге арттырды. Нақты айтқанда, осыған дейін өндіріліп келген тәуліктік қуатын 1900 тоннадан 4500 тоннаға дейін жеткізеді. Кәсіпорынның өндірістік қуатының артуы модернизациядан өткен жаңа жобалардың іске қосылуының нәтижесі. Ендігі уақытта зауыт шығаратын жанар жағармай өнімдерінің барлығы халықаралық стандартқа сай өндіріледі. Мәселен, АИ-92, АИ-95 және АИ-98 бензиндері жоғарғы Танды болады. Сонымен қатар жаңа жобалардың іске қосылу арқылы зауытта 490 жаңа жұмыс орны ашылды. Ақтөбе облысында орналасқан Алға химия зауытының қалдықтары жойылады. Ескі өндіріс орнында логистикалық орталық пен индустриалдық аймақ пайда болуы тиіс. Ол үшін шамамен 8 миллиард теңге қажет. Қазіргі таңда жобалық сметалық құжаттар дайын. 70 жылға таяу дихандарды минералды тыңайтқыш пен қамтып отырған мекеменің қаңырап қалған ғимараты Алға қаласының көркінде бұзып тұр. Өткен ғасырдың 30-шы жылдары іргетасы қаланған зауытта 4000-ға дейін жұмысшы еңбек еткен. 90-шы жылдары тоқырауға ұшырап, жұмысы тоқтап қалды. Зауыт аумағын тазалап, қалдықтарын жою үшін өндіріс орны жарты метрге дейін қазылып алынады. Ғимараты сүріліп, қалдықтар арнайы химиялық қоғыс полигонына төгіледі. Шамамен 350 гектарға жуық жер жаңартуды талап етеді. Орнына қара топырақ жеткізіліп, абаттандыру көзделген. Қаражат мәселесі шешілсе, бұл жұмыстар 3 жылдың ішінде бітуі тиіс. Жергілікті биліктің жоспарына сәйкес, болашақта бұл жерде түрлі заманауи өндіріс орындары пайда болады. Индустриалдық аймақ құруға үлкен мүмкіндік береді. Кәсіпкерлерге жаңа кәсіпорындарын ашуға мүмкіндік береді. Себебі бұл жерде өте қолайлы кәсіпорын ашуға барлық инфрақұрылым жағдайлармен қамтылған. Бұдан бұлай әр азамат ұялы телефонның email кодын ресми тіркеуге міндетті. Еліміздің ақпарат және коммуникациялар министрлігі осындай бастаманы қолға алды. Өйткені терроризмге қарсы күресте және әртүрлі қылмыстың жолын кесуде бұл аса қажет деп түсіндірді жауапты мамандар. Ал талапқа бағынбағандардың баланс құралдары алдағы жылдың 1-ші қаңтарынан бастап бұғатталады. Email код бұл ұялы телефонның ішінде не қорабының бетінде жазылып тұрған сандар жиынтығы. Яғни ол байланыс құралының зауыттан шыққанда бекітіп берген жеке нөмірі. Бұған дейін еліміздегі азаматтар ұялы байланысты қолдану үшін сим-карта мен куәліктегі ЖСН, яғни жеке сәйкестендіру нөмірін тіркеп келген. Енді олардың қатарына имей кодты да қосу міндетті болып отыр. Аталған талаптардың бірден бір қойылу себебі ол ұрлыққа қарсы және жедел іздестіру шара құқық қорғау органдары мен жедел іздестіру шараларын жүргізу барысында қажет болып табылады. Бұл заң талабын толық көлемде орындау үшін және жұмыс жасау үшін өткен жылғы 28 желтоқсанда байланыс туралы заңының 36-шы бабына қайта өзгерістер енгізілді. Яғни қазір ұялы телефон тіркеу үшін сіздің жеке сәйкестендіру нөміріңіз, яғни ИИ-ңіз және ұялы телефонның IMEI коды қажет. Енді көпшілікті оның жүзеге асу механизмі алаңдатары анық. Бұл тұрғыда жауапты мамандар IMEI кодты байланыс операторлары арқылы тіркеуге болатындығын айтады. Яғни жаңа телефон алсаңыз, оны кеңсесіне барып тіркету керек. Ал облыс не аудан орталығынан шалғай орналасқан ауыл тұрғындары үшін басқа балама жолдар қарастырылып жатыр. Жалпы мақсат айқын, енді оны іске асырудың оңтайлы әдістерін енгізу қалды дейді. Бастаманың басқасында жүрген Виталий Ярошенко. Сейчас нашим ведомством разрабатываются правила. Қазір біздің министрлік IMEI-кодтарды тіркеудің ережесі мен тәртібін жасап жатыр. Бұл жұмысқа ұялы байланыс операторлары және қоғамдық кеңесте белсенді атсалысуда. Ең бастысы бұл процестің барынша жеңіл өтуін қамтамасыз етуіміз керек. Осы мақсатта тіпті абоненттің ешқайда бармай-ақ IMEI-кодтарды тіркейтін жолдарын қарастырып көреміз. Ұялы байланыс операторлары кодтарының бірыңғай базасын құрудағы мақсат әртүрлі қауіп-қатер мен қылмыстың алдын алудан бөлек контрафактілі тауар айналымына шектеу қою дейді мамандар. Өйткені нарықта жасырын цехтарда жасалатын телефондар қаптап жүр. Ал біркелкі IMEI кодтар арқылы оның көшірме екенін анықтауға мүмкіндік бар. Сәйкесінше бұндай телефондар бұғатталып тасталады. Дәл осындай шара өз байланыс құралын мүлде тіркемегендерге де қолданылуы мүмкін. Жалпы бұл тәжірибе Түркия мен Әзербайжан елдерінде кеңінен қолданысқа еніп, өз жемісін беріп үлгерді. Ал біздегі бастаманың нәтижесін алдағы уақыт көрсетеді.
Аслан Қаженов, Әнуар Тәуекелов, хабар 24, Астана. Жақында Ақтөбенің бас жоспарын электронды геопорталдан көруге болады. Электронды жүйе мемлекеттік мекемелерді қағаз басылықтан арылтып, жұмысын жеңілдетеді. Одан бөлек тұрғындардың қолжетімді ақпарат алуына мүмкіндік туады. Порталды жетілдіру шаралары әлі де жалғаспақ. Қазір қаладағы барлық коммуналдық инженерлік желілердің 30% цифрланған. Электронды жүйеде қаладағы әрбір үй, әрбір кәсіпкерлік нысаны, жер учаскелері мен инженерлік коммуникациялар желілері анық көрініп тұрады. Бұл бизнес үшінде тиімді дейді мамандар. Инвесторлар бизнеске арналған бос жерлерді портал арқылы іздеп табалады. Онда жердің кадастрлы құны кепілді төлемі көрсетіледі. Сонымен бірге қала маңындағы ауылдық округтерді қалаға қосу және облыс орталығын екі ауданға бөлу мәселесі жергілікті мәслихатта қаралып жатыр. Бұл жоба бекітілсе қаланың даму жоспарында біраз өзгеріс болады. Геопортал ориентирован на решение широкого комплекса отраслевых задач. Геопортал салалық міндеттерді кешенді түрде шешуге бағытталған. Электронды жүйе қаланың шаруашылық жағында атқарылып жатқан барлық ақпаратпен қамтамасыз етеді. Бұл цифрлық Қазақстан бағдарламасын іске асыру бағытында және электронды қызмет жүйесін дамыту үшін жасалған жоба. Біздің бөлім Госградкадастр республикалық мемлекеттік кәсіпорнымен арнайы меморандумға отырып, осы орайда бірлесе жұмыс атқаратын бұл. Шахан жаңалықтармен жалғастырайық. Лондондағы Стансted әуежайының маңында автобус өртеніп, бірнеше сағат бойы барлық ұшақ сапарға шыға алмады. Оқиға ғимаратта алдында тұрақта болды. Жолаушылар автобусының қозғалтқышы дұрыс жұмыс істемей өрт шыққан. Лапылдап жанған көліктен айнала қара түтінге айналған. Сөйтіп ұшақтардың ұшып қонуына кедергі келтірген. Әуежайдан адамдар тез арада эвакуацияланып, ешкім зардап шеккен жоқ. Тек автобусқа жақынырақ тұрған ғимараттың сыртқы қаптамасы біршама зақымданған. Израиль билігі мен палестиндықтар арасындағы дау ушығып барады. Соңғы деректерге қарағанда қос тараптың қақтығысынан 9 палестиналық ажал құшты. Олар Израиль полициясының қақтығыс кезінде мерт болды, тағы 100-ден адам жараланған. Ресми Тель-Авивтің мәлімдеуінше, әскерилер тәртіпке бағынбай, шектен шыққандарға оқ атуға мәжбүр болған. Жергілікті құқық қорғау ұйымдарының дерегі бойынша ереуілге 17 мыңдай адам қатысты. Айта кетейік, палестиналықтардың жыл сайын 30 наурызда шекараға келіп, жерімізден айырылған күн деп ереуіл өткізеді. Сонымен қатар 1976 жылы израильдіктермен қақтығыс кезінде қаза тапқан 6 азаматты еске алады. Олар Тель-Авивтің Палестина жерін басып алуына қарсы шеру кезінде көз жұмған. Бұл ереуілдер халықаралық қауымдастықтардың назарын Палестина мен Израильдегі қақтығыс себептеріне аударуды көздейді. Өткені тарихта бірнеше соғыс кезінде жеңіліс тапқан палестиндықтар бас сауғалап туған жерінен айырылған. Бүгінде сол босқындардың саны ұрпақтарымен қосқанда 5 миллионға жуықтады. Олар сол кезде Израиль басып алған жерлерін қайтарып алуға ниетті. Бұл наразылық акциялары алдын ала жоспарланып, барлық саяси партиялармен мақұлданған, заманауи әрі бейбіт мақсатта ұстанады. Осы арқылы әлем халқына әділетсіздік пен басқыншылықтың орын алғанын көрсетіп, оны тоқтатуға үндейді. Биылғы жылдың алғашқы жартысында Италияға теңіз арқылы келген босқындардың саны өткен жылмен салыстырғанда 75%-ға азайды. Бұл туралы елдің ішкі істер министрлігі хабарлады. Мәліметтерге қарағанда қаңтар мен наурыз айларында Италия жағалауына 6161 босқын табан тіреді. Ал өткен жылы дәл осы уақыт аралығында 24 мың адам келген екен. Билік өкілдерінің айтуынша, әсіресе Ливиядан келетін келімсектердің саны азайған. Бүгінде Италияға заңсыз келген босқындардың басым көпшігі Еритреядан. Олардың саны 1,5 мыңдай. Одан кейін Тунис, бұл мемлекеттің 1200-ге азаматы Италиядан бас сауғалап жүр. Ал ата-анасының қарауынсыз келген жеткіншектердің саны 900-ден асады. Айта кету керек, бүгінде Италия билігі заңсыз босқындармен күреске үлкен мән беріп отыр. Осы мақсатта Ливияның жағалау қызметіне мамандар дайындауға көмек көрсетіп жатыр. Сонымен қатар Нигерия мен Чад мемлекеттерімен мигранттарға арналған орталық құру бойынша келісімге келді. Өйткені мұнда ағылып жатқандардың көбі Африка елдерімен таяу шығыстан.
Ресми Мәскеу бұған дейін ресейлік дипломаттарды елінен шығарға мемлекеттерге жауап қайтара бастады. Осы мақсатта бірқатар Европа елдерінің дипломаттарын Ресей жерінен шығару туралы шешім шығарды. Бұл қадам Германия, Испания, Польша, Чехия, Швеция, Норвегия, Ирландия, Нидерланд, Литва, Латвия, Эстония, Финляндия және Хорватия елдеріне қатысты. Осы елдердің Ресейдегі дипломаттары азайды. Белгіленген елшілік өкілдері сәуірдің 5-іне дейін Ресей аумағынан шығып кетуі керек. Айта кету керек, аталған мемлекеттер бұған дейін ресейлік дипломаттарды еліне қайтарған болатын. Жалпы бұл шиеленіс Ресейдің бұрынғы тыңшысы Сергей Скрипаль мен қызының Солсбери қаласында уланып, ес-түссіз табылуынан кейін ұшықты. Батыс мемлекеттері бұл іске Мәскеуді айыптап отыр. Дегенмен Ресей айыпты негізсіз деп тағылған кінәні жоққа шығарды. Грузия ғылым академиясында Нұрсұлтан Назарбаевтың тәуелсіздік дәуірі атты кітабының тұсаукесері рәсімі өтті. Жиынға келген академиктер, ғалымдар мен саясаттанушылар елбасының еңбегі туралы ой-пікірлерін ортаға салды. Мәнімен маңызы зор кітап грузин жастарында да қызығушылығын тудырып отыр. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың кітабын Грузияның зиялы қауым өкілдерімен қатар жастар қауымында қызу талқыға салды. Тіпті студенттердің бірі тәуелсіздік дәуірі туралы арнайы баяндама дәзірлеген. Жергілікті жұрт Қазақстанның тәуелсіздік тарихынан Грузия тағылым алу қажеттігін айтты. Осындай жоғары деңгейдегі кездесуге мен тыңғылықты дайындалып келдім. Мұндай әдебиет Қазақстанның ғана емес, Грузияның білім саласында да оқытылуы керек деп есептеймін. Тәуелсіздік дәуірі кеңес одағы ыдырағаннан кейінгі Қазақстанның егемендік тарихын қамтиды. Кітапта тек өткен күндер оқиғасы емес, сонымен қатар Қазақстанның болашақта қалай даму керектігі туралы ой толғамдар жазылған. Біз Қазақстанның 25 жыл бойы қалай қалыптасқаны, еліміздің ішкі және сыртқы саясаты мен әлеуметтік-экономикалық дамуы туралы жазылған кітап туралы баяндадық. Екі ел қарым-қатынасының дамуына мүдделі академиктер Қазақстан жайлы жан-жақты әңгімеледі. Ғалымдар мен саясаттанушылардың айтуынша, тарихи публицистика бүгінгі күннің өзекті жанрларының бірі. Ол жас пен кәріге, студент пен сарапшыға да түсінікті тілде жазылған шығарма. Рауан Мыңбаев, Анна Анастасиади, Шалва Сураймилашвили, Хабар 24, Грузиядан. Су мен жылуды үнемдеп пайдалану, энерготиімділікті арттыру, тұрмыстық қалдықтарды бөліп төгу және төтенше жағдай кезінде әрекет ету. Осы мәселелер Астанамен бірге жарқыраймыз атты экологиялық фестивальде талқыланды. Шараға 4000-ға жуық оқушы тартылып, мен ақылды қаламды сүйемін тақырыбына өз жобаларын ұсынды. Басқосу соңында фестиваль эстафетасы Шымкент қаласына берілді. Экологиялық шараны жыл соңына дейін еліміздің барлық облыстарында өткізу жоспарланып отыр. Биыл бірінші рет Қазақстан осы эстафетіні бірінші рет қолдап отыр. Өйткені бұл халықаралық деңгейдегі шара. Оның алдында бұл шараны Ресей өткізді. Енді біз алдық, кейін бізден кейін басқа мемлекетке береміз. Қарағанда жарты күннің ішінде 20 сантиметрге жететін ылғал түсіп, көліктердің жүруі қиындады. Коммуналдық қызмет көшелерді тазалап үлгермей жатыр. Түске таман қардың соңы жаңбырға ұласып, жер көктайғаққа айналды. Қала ішінде жол апаттары көп тіркелгенімен ауыр жарақат алғандар жоқ. Қазір Қарағанды Балқаш және Қарағанды Астана бағыттарындағы жолдар жабық. Синоптиктер кешкілік күн 20 градусқа дейін суытуы мүмкін екенін айтады. В принципе, все стандартно проходит. Сәуір айының төртіне дейін күн жылынбайды. Түнгі уақытта да термометр көрсеткіші нөлден төмен болады. Сондықтан алыс жолға шыққанда абай болған абзал. Алда күндер еліміздің басым бөлігінде күн райы құбылмалы болады. Әсіресе Шығыс Қазақстан облысында жауын шашының көлемі артып, желдің екпіні күшейеді. Дәл осындай жағдай солтүстік аймақтарда да байқалады. Ал қалың қар жатқан батыс өңірлерде күн жылына бастайды. Астанада әлі де ызғар сақталады. Көпшілік асыға күтіп жүрген наурыз көктем келесі аптаға дейін рең бере бастаған деп синоптиктер. Демалыс күндері елімізден циклон басып өтеді, яғни еліміздің оңтүстігінде жаңбыр, кей жерлерде қатты жаңбыр, найзағай, сонымен қатар желдің екпіні 18-25 метр секундға дейін жетеді. Ал еліміздің солтүстік және шығысында циклонның өтуіне байланысты кей жерлерде жауын шашын, яғни көбінесе қар, бұрқасын және желдің екпіні кей жерлерде 18-25 метр секундға дейін жетеді. We'll be right back.
Әзірге тәріміз осы. Арнамыздан алыстамаңыздар, жаңалықтыңыздер.